Бәне сәлем, Алматы облысының тұрғыны баласының сүндет тойын жасап, көкпар беріпті. Желде көкпар тартып жүрген адамдар жол қозғалысына кедергі келтіріп жатқан видео тарады. Содан үзінді көріп Енді міне мына қолданушы ұқсап, бұдан кейін жолда ешкімге кедергі келтірмеу үшін бәріне айыппұл салу керек деп жатқандар көп. Міне Мұрат Қасымбеков те бұдан кейін Боратқа ренжудің реті жоқ қой деген екен. Бірақ Нұрбай Думан сияқты қазақтың ұлттық ойыны емес пе? Тиіспеңдер оларға. Одан гөрі қолдайық деп отырғандар да бар екен. Айтпақшы, той жасап көкпар берген адамды полиция ұстап, ол кейін кешірім де сұрады деген ақпарат шықты. Оның да видеосы жүр екен. Соң көріп алсақ. Уважаемые жители Алматинской области, прошу прощения. Как я сделал 1 ноября коп-пар своему сыну. Семейное мероприятие. Сделал обрезание. Коронавирус пандемиясы қайта өршігенде Алматы облысында той тойлап, көкпар тартып жүрсе, ал Семейде вирус анықтайтын ПТР-тест тапсыратын орталық маңында кезек көбейіпті. Желде сонда талқылап жатыр екен, тіпті видеосы да пайда болыпты. Үзінді көріп алайық. Вот сегодня прошли сейчас те, кто сегодня проходит, поймите. Сейчас вот здесь вот очередь, вот здесь была большая толпа, они все ринулись туда. Я понятно, я что-то не закрыл. Газ уже, а вы за шкинды так взвешиваете? Сонымен, менде бүгінгі осы. Азаттықтың желдегі парақшаларына кіріп, лайк басып, пікір жазып тұруды ұмытып кетпеңіздер. Келесі кездескенше.